Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге Ақжол KZ арнасы. Достар, бүгін біздер Бикос қасымызда. Ассалаумағалейкум, достар! Иә, бүгін біздер эксклюзив мта серверіндеміз. Достар, бүгін біздер өте керемет бір видеомызды бастайын деп отырмыз. Қасымызда Бикос деген бауырымыз. Бикос, кеттік ал. Так, достар, ассалаумағалейкум! Иә, бүгін біздер не істейміз? Бүгін біздер Ерке Есмағанның скинін алатын боламыз, өте керемет скинін алатын боламыз. Кеттік ал. Неге баратын боламыз, қайда көлік? Так, скин артта ғой деймін да. Иә, артта ғой скин. Ойбай, қазір серверде деген онлайн өте көп. Так, кеттік ал. Давайте, достар, бәріміз осы серверге кіреміз. Енді менің қазір, мен емес, Ақжол қазір өзіне бір Ойбай! Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Қан скин алсын. Ойбай, секіріп кеттік біз машинадан. Кеттік, кеттік, кеттік! Өте керемет бір скин бар. Сенің ақшаң жете ма, Бикос? Мен жетпейді, мен осыны ала беремін. Так. Давай, осылай бола беремін, осылай бола беремін. Давай, давай, мен қазір Ерке Есмахан скин алатын боламын. Менде қазір ақша жетеді. Так, сатып алу. Мінекей, достар, Ерке Есмахан. Ё-моё, звезда ғой бұл деген, звезда. Достар, кеттік ал, кеттік! Привет, привет! Кеттік! Привет! Кеттік! Воу, воу, воу! Бұл қандай көлік айдайды? Мынандай көлік айдайды. Водитель, отыр давай дейсің ғой. Кеттік ал. Ерке ханым, сізді суретке түсіріп алсам бола ма? Күте тұрыңызшы. Давай, давай, түсіріп ала ғой, түсіріп ала. Қара, маған қарасаңызшы. Привет! Йо. Привет дейсің ғой. Кеттік, кеттік! Ерке Есмахан, сен Кеттік, кеттік! сап сары екенсің. Е, бойым құттай дейсің ғой. Кеттік, кеттік! Так, енді маған Иә, өте маған көлік алайық. Иә, керемет көлік алатын боламыз. Бүгін Бикостың алғашқы мтадағы летсплейі да, Бикос? Иә, алғашқы летсплей, қазір бәрін Сондықтан көрсететін боламыз. Смело, смело арнаға тіркеліңіздер және де Бикостың да арнасына тіркеліп қойыңыздар, достар. Так, Так, достар, мінекей, менде қазір 29 миллион ақшам бар. Йо, ойлаңдаршы, бір сағат ойнайсыңдар, 50 миллион ақша береді. Давайте Иә, иә, осы жерге кіреміз. Так, машина қаяқтан алатын едік? Бұл жақта машина алатын жер қайда? А, машина алатын жүр, кеттік. Мен айдайын, мен айдайын. А, сен айдашы, Ерке Есмаханға берейін ал. Маған Ерке керек Есмахан емес, деген иә. жыртады кәдімгі. Қазір көрсетсем мен саған Ерке Есмахан қалай айдайтынын. Так, Тө, F11-ді давайте басамыз. көре. F11-де деген қазір біз қай жердеміз? Так, артқа жүреміз ол үшін. Кеттік. Міне, Бұл іштен қарасайшы. Иә, іші керемет өте. Ойбай, қазір машинамызды қыздырамыз. Кеттік ал. О, Ерке Есмахан деген қалай айдайды машинаны, а? Радарға Ұшып бара жатыр ғой Ерке Есмахан. Иә. Ойбай, ойбай, радарға түсіп қалды да тауы. Ё-моё, кеттік ал. Мәссаған, тағы да түсіп қалды. Мә, мына жерде мопедпен біреу жүр. Так, мына Е, жерден. Бомж ғой, қарама бұларға. Ойбай, бомж не керек бізге? Кеттік ал. Ал, түсейік ал. Қасымызда мачо жігіт тұрғанда, біз не істейміз бомжды? Кеттік ал. Әрине. Мына жерден. Так. Так, сен көлік жерден ала алып бер, ба? мен мына шетте күте тұрайын. Айбай, мына бомжбен Қандай де. көлік алсақ болады, достар? Қандай көлік аласың? Вау, мен мына шоханы алғым келіп тұр ғой десең. Иә, бір тюнинг жасайтын бір керемет көлік алып ал. 14 болсын, Жигули болсын, Шоха болсын, біреуін алып ал. Так, кеттік ал. 21 13 дейді. Давай, давай, алып ал. Өзіңе ұнаған бір көлік алып ал. Өте керемет бір көлік болса. Давайте, достар, бір андай мықты бір мынандай алып алайын ба? А, бұл 29 миллион жетпейді екен маған. Е, жетпей жатса, Так, қосып достар, жіберейін саған. Қосып жіберейін, кел ақшаны. Жоқ, өз ақшам аламын мен, чисто өз А, ақшам. давай, давай. Өз еңбегімен табамын деп тұр ғой бұл бала. Кеттік. Әрине. 21 13 дейтінге тюнинг жасауға бола ма тринашкаға? 14-ге жасауға болады. Білмеймін қалғандарын. 14 жоқ, прикинь, аяқта 14 жоқ. 14 жоқ па, не? Жоқ, жоқ, Мәссаған, жоқ. негізі бүгін обновление болған сияқты еді. Онда Жигули ала тұрсайшы пока что. Ойбай, менікі кіріп кетті. Ойбай, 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 кеттік. Шыға тұрайық біз. Так, одан да алайын ба? Не зат? Қандай? Приора, Приора, Лада Приора. Приора дейсің ба? Білмеймін мен, оған тюнинг жасала ма? Жоқ, алатын боларсың енді. Тюнинг жасалатын машиналарды алмасаң. Ал, давайте, достар, мен шох аламын. Дерзко шох алдық ал. Купить. 150 мыңға алдым. Спокойно, изи. Смело ма? Енді Кеттік, смело. Алло. Кеттік ал. Енді қайда барамыз? Достар, қазір жөтеліп жатсам, ренжімеңіздер, мен ауырып тұрмын, сонда да сендер үшін видео түсіріп жатырмын. Иә, сол сіздер үшін түсіріп Е, жатыр. прикинь, маған алынбады. Мен шохам алынбады, прикинь. Е, сенде машина бар емес па? Машина бар ма? Жоқ, машина сатып тастадым ғой. Мопед қана бар. Да, сенің ақшаң жетіп тұр ма? Жетіп тұр менде, 29 миллион ғой. 29 миллион. Қалай сонда алынбай тұр? Саған ал деп шығып тұрмын да. Білмеймін, менде. Вы не можете привести данную операцию, так у вас не оплаченный штраф. Айбай. Штраф. Штраф, мәссаған, біз деген қанша штрафқа түсіп қалдық. Кеттік, ал штраф төлейміз, кеттік. Иә, жарайды, достар, қазір штраф төлеп тастайық біз. Иә, бұл серверде штраф бар, достар. Ой, біз миымыз айналып жүр ғой кәдімгі осылай. Мә саған. Осылай өтеміз біз деген, жабайымыз ғой, қазақбайский өтеміз, қазақбайский. Кеттік, ал так. Достар, бұл серверде өте 70 адам сияды енді, 70 адам. Давайте бәрін толтырып тастайық. Осы серверге кіреміз, Бикосты екеуміз ойнап тұрамыз анда санда осында. Мен енді күнде Бұл ойнаймын деп жақта ойлаймын. Кино түсіретін шығармыз, давайте кино түсірейік па, түсірмейік па, жазып отырыңыздар. Иә, және де киноға түсем деген мата ойнайтын жігіттер болса, дискордқа қосылыңыздар. Кеттік, ал. Иә. Мына жерден штраф төлейміз, ал төлеп таста ғой, давай. Так, Давай, төлеп таста. мінекей. Өсте Мынаны штраф. төлей ма? Иә, өсте штраф үйді басасың, болды, жасыл Оплатить кнопка ғой. все. Иә, болды, кеттік. Мә, штраф көп екен ғой менде, ё-моё, кеттік ал дальше. Сол, кеттік. Мында штраф төлемесең, машина алмайсың вообще. Сол жаман екен да. Бірақ ол да мықты ғой, ол да мықты Типа ғой. РП қойып қойған ғой бұны, РП, шынайы өмір ғой РП деген. Айбай. Айбай. Мә саған. Бұл деген Смахан шынды. қатырады екен. Бүйтіп арттан смело өтіп кетеміз біз бүйтіп. Мә, мә. Кеттік. Мықты. Жыртып тұр бұл машина деген, Ерке Есмаханның көлігі енді жыртады ғой қанша дегенмен. Кеттік, ал. Ну, Ерке Есмаханның 14 айырма. көзіне көрінбесе, білмеймін, ал көрейік, ал. Так, мында деген Қарашы. Е, 14 бар ғой, бар ғой. 21 13 деген ба? Иә, сол ғой. Айттым ғой, бұл 14 деп қоймаған бірақ атын. 14 14 қой, иә, дұрыс қой. А, қателесіп жазып қойған ғой, иә. Кеттік. Иә. Ё-моё, достар, қараңыздар. Дерзкий Сатып ма? алдың ба? Сатып алдың ба? Қайдасың? Әрине. Қайсы, қайсы, қайсы? Артына Көріндік, жүр, көріндік артына. бер жерінен, қайсы, қайсы, қайсы дейсің. Жүріп кеттік. Үй, көріндік бір конкретно 1 миллион болып отыр көңіл. Берем, берем, қойна. Так, енді тюнингқа барамыз, а? Тюнингқа барайық, жүріп кеттік. Мен Тюнингқа. тюнингті білемін қайда екенін. Иә, Қайда білесің екенін ғой. білемін. Кет. Кеттік, кеттік, кеттік. Сияқты боламын. Иә, достар, біз тюнинг жасайтын жерге де келіп жеттік. Қазір біз Бикосчик деген бауырымыз мына жерден өзінің машинасына тюнинг жасайтын болады, достар. Так, ал жасап жібер, өте керемет тюнинг болады негізі, мынадан мықты тюнинг шығады. Так. Осы жерге кірейін ба, ортасына? Иә, ортасы сияқты, по-моему. А, ортасы ол не сияқты? Так, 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 так. Ортасы Мынау не? сияқты, міне, міне. Розовый немесе ақ, мынау екеуінің біреуі. Өзім де точно білмеймін, бар ғой. Кеттік, ал. Давай, тұр, тұр. Ақ, ақ. Так, цвет сияқты бұл, по идее. Иә, ақ сияқты осы. Меніңше. Осы ма? Опа, тоқта, тоқта, міне. Тюнинг диск істеле ма? шықты. А, бұл дискі, дискі ма? Все, все. Анау дискі тек. Қалғаның мынау дискі не істесін? Ал қасында розовый онда не тюнинг. Так, мен цветін Ондай емес. өзгерте берейін. Мынандай керек. Өте керемет болып тұр. Міне, қараңдар. Алдыңғы бампер. Дерзкий шығып жатыр ма, дерзкий? Так. Дерзкий шығып жатыр. Так, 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 так. Мәссаған, тағы бір Ерке Есмахан жүр ғой мында. Ё-моё. Мында деген егіздерім жүр менің деп қоясың. Қойшы. Иә. Ё-моё, достар, қараңыздар. Қандай тюнинг мынау деген, жыртып тұр ғой Мына мына. жақта номер қоюға бола ма, номер? Иә, қоюға болады ана біріншісінде, біріншісінде. Е, бірақ Ама? 30 миллион керек андай қымбат номерлерге бар ғой. Андай Қойшы. Үш номер, үш номер бірдей болса сондай ғой. Үш әріп бірдей болса 30 миллион А, кетеді. давай, давай. Мына көк не, мынау көк не? А, көк па, ол ванил ғой. Так, мен цветін өзгертейін машинамның. Қызылға қойсам Мен екен, а? мен қоя алмайтын сияқтымын ғой да ванилдарды. Ванил қойылмайтын сияқты ол. Геликтерге қойылады ол смело. Опа, купить. Достар, мінекей, мен дерзкий болып шықтым. Қайсы, қайсы, қайсы? Ебай. Ерке Есмахан мен кім мынау? Водитель ма деп қоясың ғой. Давай, кеттік, басқа жаққа қарай барайық. Кеттік, қайда барамыз? Так, Жарысасың ба де? Жарысамыз ба деп қоясың ғой. Так, мына жақта алдымызда тұрған не мынау? А, ол не ғой? Автомат сататын жер ғой. По-моему, жабық сияқты. Қойшы, сатып аламыз да. Кеттік, Сатып көрейікші. аламыз да. Білмеймін мен, сата ма, сатпай ма, көрейік, ал. Негізі адамдар ұстап жүреді автомат. Парковаться етіп қояйық. Мәссаған. Так, А, достар. жоқ, жоқ, сатпайды екен, сатпайды екен мұнда. Жоқ, жоқ, өтірік екен. Қойшы. Показуха ғой. Кеттік. Өтірікшілер. Кеттік, кеттік, кеттік. Тайдық, тайдық. Кеттік, ал. Так, енді Қайт- достар, мен жөтеліп отырсам, кешірім сұраймын, өйткені мен ауырып отырмын, ебать. Иә, сіздер үшін түсіріп отыр соны бар ғой видеоны. Кәдімгі тырысып сіздерге. Опа, опа. Так. Ну, Бензин жасадың ба? Менде Не бензин жасал- қанша айтып? Менде А, бензин нойда, полный. иә, полный ғой. Енді қайда барамыз? Саған, а, саған көріндік берейін, жүр, кеттік. Банкке барайық. Е, бәсе, көріндік ұмытып кеттім ғой. Бәсе, көріндік ұмытып кеттің ғой. Смело беремін ғой саған ақшаны. Е, Вайнвудты қара, Вайнвудты. Вайнвудтың ішіне жүріп қайтайық, жүр. Айбай, кеттік, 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 кеттік. Айбай. Мен аудар. Жаңа көлігіңді не істеп жатырсың деп қоясың ғой. Обал ғой, обал. Э, Сол машина дерзко. Сочный. Жөндеп, жөндеп қойып қой. Так, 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 кеттік, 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 жоғары, жоғары, жоғары көтерілеміз. Ең төбесі өте керемет, достар, қараңыздар. Ё-моё, бұл жер деген. Бұл жақта типа андай жарыс жоқ қой, бір таудың төбесіне жарыс сияқты екеуміз келесі серияларда. Давай, давай, жігіттерді жинап, бір жарыс ұйымдастырамыз алдағы уақытта, достар. Смело осы серверге кіріңіздер. Так. О, мына қара, мына жақта бір үй, біреудің үйі тұр. Қайсы, қайсы, қайсы? Үй ма, не мынау? Иә, үй ғой жалпы. Үй болған андай не, не, қалай айтсам болады. Любой адам кіре алады. Үйге кеттік, кіріп қараймыз да. Қойшы, кіріп қарайық, кеттік. Типа мына ішінде кино түсіруге болады, анау мынау деген сияқты ғой, жүр, кеттік. Арнайы істеп Қайсы? қойған ғой сондайға. Ебать, мына үйі. Үйі не мынау? Біртүрлі. А, міне, міне, міне. Керемет үй Е, мынау. Базара не де? Дерзкий үй. Осы үйде енді бұйыртса, бір киномызды түсіріп қараймыз. Жарыққа Мынау шығатын не? болады. Керемет үй. Так, керемет киномыз. Есік ашмайды екен да. Так, қайдасың? А, мына жерде ма? Мына жерде Е, енді Ерке. жігіттер болып Есмахан. дискотека болады. Так, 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 Беттегіш, беттегіш, билеп иә. жіберейін, билеп жіберейін. Так, дансе қайда, дансе, дансе? Так, бізде қазір, бізде анимация бар бұл серверде. А, билей жіберші, давай. Қазір, қазір бір биді жіберіп жіберейін. Так, а, мінекей, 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 қайда? Мінекей тұр, мін тұр. Айбай, мынау қалай билейді, а? Ей, Ерке билеп жатыр, ей. Фигурасын айтсай. Ё-моё. Жыртып тұр ғой, жыртып тұр бұл фигурасы деген. Де қой. Қудырып жіберсең да осылай. Кеттік, ал. Мықты. Фильмді қарасай сен. Ерке Есмахан айнытпай істеген ғой, қарашы, ё-моё, айнымайды кәдімгі өзінен бар ғой. Ну, ну, ну. Вот, ала шықтық. Кім істесе де, айнытпай істеген екен, а. Кеттік. Админ, админ, базар жоқ, красавчик бар ғой. Базар жоқ, өзіміздің Ернар бауырымыз. Кеттік, ал. Бұл Так. сервердің создатель Ернар Айтуаров деген бауырымыз. Так, осы сервердің IP төмені жазулы болады. Кіргілеріңіз келсе егер де. Кеттік, Бекос, саған неңді беріп тастайын. Көріндіңді. Давай, көріндік беріп таста, давай. Смело беремін ғой, жүр, кеттік. Қанша сұрайсың көріндік деп қоясың ғой. Миллион, миллион жарымнан болып отыр екен минималка. Миллион ба? Е, менде ақша жетеді, смело ғой, смело беремін мен саған. Қазір менде 129 миллион ақша бар менде. Ё. Так. Видео аяқталды. Сендермен болған мен, Бикос, және де Ақжол KZ. Иә, Ақжол KZ, достар. Ерке Есмахан. Давайте, Ё, достар. Билеп тастасаңыз. Аман Давайте, достар, сау. осыған бір смело лайктарыңызды басып тастаймыз және де Ақжол KZ арнасына тіркеліп кетеміз. Е, Ссылкасы тіркеліп описанияда. кетіңдер. Ерке Есмахан үшін деп қоясың ғой. Смело Ну. тіркеліп кетіңіздер, достар. Және де Бикостың арнасына тіркеліңіздер, тіркелмегендер болса менің арнамдағы. Давайте, достар, аман сау болыңыздар.